Достар, қайырлы күн, сіздермен бірге Мадина. Бүгін сіздерге Карпатка пирогының рецебін ұсынамын. Бұл пирогты кейде эклер пирогы деп те атайды. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте ерекше дәмді пирогтардың бірі. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Видеоның соңына дейін көріп, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Әр апта сайын жаңа рецептермен бөлісіп отырамын. Қажетті ингредиенттердің мөлшерін видеоның описаниясына қалдыратын боламын. Ең алдымен қайнатпалы қамыр дайындап аламыз. Ол үшін сары майға суымызды, сүтімізді және де шым-шым тұзымызды қосып, отқа қою керекпіз. Орташа отқа қоямыз. Біздің сары майымыз толығымен еруі керек және де бір келкі масса болуы керек. Бір келкі масса болғаннан кейін илегіштен өткізілген ұнымызды қосып, бірден қамыр илейтін боламыз. Ұнымызды салып алғаннан кейін отымыздың астын баяу қылып қоямыз және де силиконды күрекшенің көмегімен 3-4 минуттай араластырамыз. Біздің ұнымыздың барлығы бірігіп, бір қалыпты қамыр шығады. Қамырымызды басқа ыдысқа ауыстырып салып алдым. Біздің қамырымыз сәл сууы керек. Келесі кезекте бұл қамырға біз жұмыртқамызды қосатын боламыз. Жұмыртқамыз пісіп кетпес үшін кішкене суытып аламыз. Жұмыртқаны біртіндеп отырып қосамыз. Силиконды күрекшемен араластырсаңыздар болады, мен секілді, не болмаса миксерді қолдансаңыздар болады. Бір жұмыртқаны қосып толығымен араластырып алғаннан кейін ғана екіншісін қосып араластырамыз. Дәл осылай барлық жұмыртқамызды қосып араластырып аламыз. Біздің массамыз қою болып шығады. Біздің қайнатпалы қамырымыз дайын деген сөз. Видеодан көріп отырғандай консистенция болуы керек. Қайнатпалы қамырымызды екі бөлікке бөліп аламыз. Бір бөлігін пергамент қағазы төселген формамызға саламыз. Менде форманың диаметрі 23 см және де қамырымызды жайып шығамыз. Қамырды тегіс қылып жаю міндетті емес, арнайы төмпешіктер жасаймыз. Осы пирогтың ерекшелігі сода. Қызып тұрған пеште 190 градуста 15-20 минуттай пісіреміз. Біздің пирогымыздың негізгі бөлігі дайын, осылай болып шығады. Біреусін астына, екіншісін пирогымыздың үстіне қолданатын боламыз. Келесі кезекте пирогтың кремін дайындаймыз. Ол үшін жұмыртқаға қантымызды қосамыз және де жүгері крахмалын қосып, венчиктің көмегімен бір қалыпты масса болғанға дейін араластырып аламыз. Массамызды бір қалыпты етіп араластырып алдық. Келесі кезекте бұл массамызға сүтімізді қосып, бір қалыпты етіп тағы да араластырып аламыз. Және де бұл массамызды орташа отқа қойып, қайнату дәрежесіне дейін жеткіземіз. Орташа отқа қоямыз және де үздіксіз түрде араластырып отырамыз. Шамамен 7-8 минут уақыт өткеннен кейін біздің массамыз қоюлана бастайды. Біздің массамыз ақырындап қоюланып келе жатыр. Араластыруды тоқтатпаймыз. Отымыздың астын баяу қылып қоямыз және де қою масса болғанға дейін араластырамыз. Бұл бізде қайнатпалы крем. Қою болғанға дейін араластырып аламыз және де оттан түсіреміз. Қоюлығы видеодағыдай болуы керек. Оттан түсіріп алған кремді тағамдық пленкамен не болмаса пакетпен контакт етіп жауып, бөлме температурасына дейін суытып аламыз. Келесі кезекте біздің кремімізді жасауға сары май қажет. Сары май бөлме температурасында болуы керек. Сары майымызды миксерлеп аламыз. Түсі ағарып, көлемі ұлғаяды. Ендігі кезекте бұл майға біздің бөлме температурасына дейін суыған қайнатпалы кремімізді қоса отырып, миксерлейміз. Қайнатпалы кремді бірнеше бөлікке бөле отырып, біздің сары майымызға қосып миксерлейміз. Барлық кремімізді қосып, толығымен миксерлеп аламыз. Және де жан-жағын силиконды күрекшенің көмегімен алып, тағы да бір рет араластырып шығамыз. Біздің креміміз толығымен бір келкі болып шығуы үшін. Біздің креміміз дайын. Енді келесі кезекте пирогымызды жинауға кірісеміз.
пирогымызды кондитерлік кольцода жинаймыз. Ең алдымен бірінші коржымызды орналастырамыз және де бетін сәл басып шықтым. Біздің креміміз тегіс жағылуы үшін. Және де біздің қайнатпалы кремімізді толығымен құйып аламыз. Сонымен қатар екінші коржды бетіне қоямыз. Біздің кремімізді толығымен жағып алғаннан кейін екінші коржымызды орналастырамыз. Біздің пирогымыз дайын. Кремі толығымен сіңуі үшін тоңазытқышқа кемінде 3 сағатқа қойып қоямыз. Тым жақсы дегенге бір түнге қалдырсаңыздар болады. Бетіне қантты ұнтақты сеуіп ұсынсаңыздар болады. Өте дәмді болып шығады, міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Мадина. Астарыңыз дәмді болсын. Сау болыңыздар.